Кеш жарық, миллионерші оқырмандар! Бұл көріп тұрғандарыңыздай сағат, яғни уақытты көрсететін құрал. Уақыт – ақша, яғни уақыт қаншалықты тиімдірек пайдаланған сайын, ақшаңыз да көбейе түседі. Уақытты үнемдеу үшін көбінесе жоспар құрып үйренуіңіз қажет. Сонда сізге ақшалай, яғни жұмыс істеген кезде бізге берілетін өтемақы, яғни сыйымыз, бұл ақшамен беріледі. Сондықтан да уақытты басқару арқылы сіз ақшалай сыйлықтарға ие боласыз. Және де ең маңызды нәрсе – бұл әр күнді жоспарлау. Сол үшін де әр күнді жоспарлап, нақтылы жоспар құратын болсаңыздар, әр күніңіз берекелі өтеді. Пайдалы болса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ақша шақыратын техникалар 999 теңге, қарыздан құтылу техникалары акциямен 800 теңгеге. Сол үшін де асығып сатып алыңыздар. WhatsApp номерді комментарийдан табасыздар.